Маңғыстау облысы Бейнеу ауданы Манаш орта мектебінің 8 Б сынып оқушысы Хайрадинов Болатбек Абай Құнанбаевтың «Өлсем, орным қара жер сыз болмай ма» өлеңі. Өлсем, орным қара жер сыз болмай ма, өтірік тіл бір ұялшақ қыз болмай ма, махаббат дағда отпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма, амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма, біреуге жай, біреуге тез болмай ма, асау жүрек аяғын шалыс басқан жерін тауып артығы сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара сіздерге, еркін тиер байқап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе? Қаны қара, бір жанның жаны жара. Жүрегіңнің түбіне терең ойла, мен бір жұмбақ адаммын, мұны да ойла. Соқтық бала соқпасыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, күнә қойма. Жасымда албырт өстім, ойдан жырақ, айлаға, ашуға да шықтым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым, етек батысты көп көрдім елден. Бірақ ішім толған у мен өрт, сыртым дүрей, мен келмеске кетермін, түк өндірмей. Өлең шіркін өсекші жұртқа жая, сырымды тоқтатайын, айта бермей.